кешегі өткен Астананың 10 жылдық мерекесінен соң мына Көкшенің өңірі Бурабай көліне кеп демалысқа келдік. Көкшетауда, Көкшенің өңірінде 80 көл. 80 көлдің бір ең тәуірі, ең көркемі осы Бурабай көлі. Бурабай көлінің қасында үлкен шабақты, кіші шабақты бірнеше көлдер бар. Осы көлдерге кеп жазғытырым Астана, Астананың маңайындағы ел, Қарағанды, мынау Ресей жағының халықтары 100 мыңдай халық кемінде бір 5-6 күн ішінде демалып береді. Анау шетте Астанадан келе жатқандағы кіреберістегі Айнабұлақ қонақ үйі мейрамханасымен. Сонан 1000 қырай жағалап түсіре бер, сол жағаның барлығы жатқан халық демалыста. Бүгін бір ауа райы бір өте бір керемет болып, тамаша болып тұр. Бұндай ауа райлары өте сирек болады. Мына сіздердің көңілдеріңіздің жақсы екені көрініп тұр. Ауа райында Алматының жарты ауа райын алып келдім деп. Мына жағында енді мына тарихта белгілі Оқжетпес шыңы. Көкшетау поэмасы жазылған деген соң. Жанында жатқан жұмбақтас. Көлдің ішіндегі жұмбақ арал есебінде. Оның арғы жағында үш төбе тұр, үш биік шың. Ол үш апалы сіңілі қыздарға арналған трисестер деп аталынады. Арғысы үлкен апайы, ортаңғысы кішісі. Онан соң ең жоғары биіктегі бұл Көкше. Орыстар синуха дейді. Күз түскеннен бастап қар жатады басында. Ал енді мына Оқжетпестің аңызы кез келген тарихта бар. Жұмбақтастың өзі жан жағынан қарағанда әртүрлі түсті көрсетеді. Бір жерінде бір кемпірдің түрі, бір жерде бір әдемі қыздың немесе басқа бір аңдардың да суреттері, мүсіндері шығып жатады. Міне енді осы жерде демалысқа келдік. Бүгін осы оның ар жағында Оқжетпес мейрамханасы, Оқжетпес демалыс орны, оның қасында Абылайхан алаңы. Абылайхан алаңы баяғы заманда Абылайханның жазғы жайлауы болған. Армиялары осы үлкен таулардың басында жан жақтарын қарап, мына жау қайдан кеп қалады деп көріп отырған. Мынау Оқжетпеске баратын жол. А вот большой, вот всем. Жанна. Енді көзімізбен көріп қасында жүрміз. Анау гостиница. Қонақ үйлер жаңа салынған, 10 жылдан бері салып. Мынау Оқжетпес. Солдат басына қасып қойған сияқты мына жағынан да. Бәрлігі міне. Қайсы жұмбақтасты айтасың ба? Жұмбақтастың қолына түскенін ба? Оқжетпес. Жұмбақтастың қолына түскен. Ана Оқжетпестің қабырғасында өсіп тұрған ағаш. Ана ғана аяқ қалай өсіп тұр. Ана пілді түсірдің бе? Түсірдік пілді. Пілгені. Ең басындағы. Ана жақтағы, ана жақтан жақсы түсті. Ол ана жақтан жақсы көрінді ғой. Иә. Егіңе қой. Қазір мен. Жолдың бетін. Тасқа табылуға болмайды. Бір Аллаға ғана табылуға, бұл тас қой қара тас. Молодец, бәрін жүріп, мұнан сөйтіп. Брать? Жди рукавицу, надень. Доказывай, все.